Абай Құнанбаев. Бір дәурен кемді күнге бозбалалық. Бір дәурен кемді күнге бозбалалық. Қартаймастай көрмелік ойланалық. Жастықта көкірек зор, уайымы жоқ. Дейміз де еш нәрседен қорғаналық. Бар ойы өлең айтып ән салалық. Біреуді қалжың қылып қолға алалық. Қыз дауылға қырыңдап үйір болса, көңіліне зор қуаныш бір бадалық. Демеңдер, өнбес іске жұбаналық. Ақыл тапсақ, мал тапсақ, қуаналық. Қызды сүйсең, бір-ақ сүй, таңдап тауып. Көрсе қызар, күнде асық диуаналық. Жастықта бір күлгенің бір қаралық. Күлкі баққан бір көрер бейшаралық. Әуелі өнер ізделік, қолдан келсе. Ең болмаса еңбекпен мал табалық. Той болса, тон киелік, жүр баралық. Бірімізді біріміз аударалық. Атарықтар, тон тұзар, қадір кетер. Күлкіші онша күйленіп шуламалық. Уайым, ер қорғаны есі барлық. Қиыны бұл дүниенің қолы тарлық. Ехехеге елірме, бозбалалар. Бұл 5 күндік бір майдан, ер сынарлық. Салынба, қылсаңдағы сан құмарлық. Алдыңда уайым көп шошынарлық. Жарлылық, жалынышты жалтаң көздік. Сүйкімі, икемі жоқ шалдуарлық. Осы елде бозбала жоқ сөзді қарлық. Үзілмес үмітпенен бос қуардық. Әйтеуір ақсақалдар айтпады деп, жүрмесін деп, аз ғана сөз шығардық.